Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Қазақстан президенті мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасы Анар Жайылғанованы қабылдады. Кездесуде агенттік басшысы Қасым Жомарт Тоқаевқа президенттің кадрлық резервін жасақтаудың негізгі аспектілері жөнінде егжей-тегжейлі баяндады. Мемлекет басшысы аталған бастаманы жүзеге асырудың ерекше маңыздылығын атап өтіп, жалпы іріктеу үдерісінің барынша ашық болуын қамтамасыз етуді және барлық мүдделі тұлғалардың онлайн платформа форма арқылы қатысуына жағдай жасауды тапсырды. Елордада ұлттық кеңестің үлестіру дайындық отырысы өтті. Оған кеңес мүшелерінің барлығы қатысты. Арасында мемлекет және қоғам қайраткерлері, саяси партиялардың белді мүшелері және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері бар. Жиында кеңес қызметінің алда атқаратын жұмыстары пысықталды. Сондай-ақ арнайы жұмыс топтары құрылды. Енді кеңес мүшелері саяси экономикалық және әлеуметтік мәселелердің шешілуіне атсалысатын болады. Осы басқосуда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысы өтетіні мәлім болды. Алқалы жиын 6 қыркүйекке жоспарланған. Работа Национального совета затронет все важнейшие векторы государственного строительства. Ұлттық кеңесте ел ішінде қордаланған мәселелер талқыға салынады. Мемлекеттік құрылымға қатысты кез келген өзекті әрі өткір проблемалар ашық қозғалады. Кеңес мүшелерінің қызметін тиімдету үшін әр сала бойынша жұмыс топтарын құру туралы шешім қабылданды. Бұл қадам күрделі проблемаларды жүйелі әрі кешенді түрде шешуге ықпалдасады деген сенім бар. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің алғашқы отырысы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен 6 қыркүйек күні өтеді. Мемлекеттік органдар конституцияға тиімді жұмыс істейтін құқықтық құжат ретінде қарауға жет. Ата заң күніне орай өткен дүңгелек үстелде конституциялық кеңес төрағасы Қайрат Мәми осылай деді. Оның айтуынша, бұл үшін конституциялық дүниетанымды дамыту маңызды. Шараға қатысушылар мемлекет пен қоғамның трансформациялануы кезеңінде құқыққа деген тың көзқарас керектігін тілге тиек етті. Сондай-ақ құқық қорғау жүйесін жетілдіру, жаппай цифрландыру процесінде жеке тұлғаның мүдделерін қорғау кепілдігін нығайту мәселелері талқыланды. Конституция саяси, құқықтық, экономикалық, мәдени, гуманитарлық салалардың даму бағыттарын айқындайды. Сондықтан да қазіргі таңда қабылданбақ шаралардың өміршеңдігі ата заңның жасампаз әлеуетінің толыққанды жүзеге асуымен тікелей байланысты. Біз барлық күш-жігерімізді ата заңның жоғары заң күшін және тікелей қолданылуын қамтамасыз етуге бағыттауымыз тиіс. Еще один пример. Жалпы IT технологияларды кеңінен енгізу азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын жедел және тиімді қорғау үшін, сондай-ақ сот және құқық қорғау органдарының жұмысын оңтайландыруға қолайлы жағдай жасайды. Сондықтан азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын іске асыру зор маңызға ие. Елімізде енді кез келген жаңа заң жобасы бақ беттерінде жарияланады. Яғни қоғамда қызу талқыланып, оң бағасын алған құжат қана парламентке ұсынылуы тиіс. Бүгін Әділет министрлігі осы мақсатты көздейтін жасыл және ақ кітап тәжірибесін таныстырды. Бұл Ұлыбританияның заң шығару ісінде қолданылатын жүйе. Оның ерекшелігі министрліктер туындаған мәселені сарапшылар тобымен талқылап, қандай да бір құжатқа енгізілетін өзгеріс ұсынады. Кейін тұжырымдама бұқаралық ақпарат құралдары арқылы көпшілікке таныстырылады. Бұл кезең жасыл кітап деп аталады. Яғни заң жобасының әлде болса дайын еместігін білдіреді. Ал ұсыныстар ескеріліп, қоғам пікірі сараланған құжат ақ кітап қайналып, соның негізінде жаңа заң қабылданады. Бұл әзірген нормативті құқықтық құжаттарды әзірлеу жұмысын жетілдіру үшін ұсынылып отырған заң жобасы ғана. Жасыл және ақ кітап тәжірибесін парламентке алдағы уақытта ұсынамыз. Дегенмен министрліктерді осы жүйе бойынша жұмыс істеуге қазірден бастап шақырып отырмыз. Бұл тәжірибе заң жобасын қарау мерзімін 1 жылдан 2 жылға дейін ұзартуы мүмкін. Бірақ құжатты жедел қабылдау керек болған жағдайда уақытты қысқартамыз.
Ертең 29 тамызда еліміз халықаралық ядролық қаруға сынақтарға қарсы іс-қимыл күнін атап өтеді. Осыған орай елордаға ядролық қарудан азат аймақтардың өкілдері жиналды. Семинар барысында аймақтардың географиясын одан әрі кеңейту, оған қатысушы елдер арасындағы ынтымақтастықты нығайту мәселелері талқыланды. Жиынға қатысушылардың айтуынша, бұл шарт ядролық бағдарламалардың қысқаруына, қауіпсіз әлемнің негізін құруға септігін тигізді. Сондай-ақ осы іс-шараның аясында қазақстандық суретші, халықаралық ядролық қаруға қарсы қозғалыстың белсенді мүшесі Кәріпбек Күйіковтің жеке көрмесі ұйымдастырылды. Бүгінгі семинардың мақсаты да маңызы зор. Мұндай іс-шаралар ядролық қарудың адамзатқа қаншалықты зардап әкелетіндігін еске салады. Егер қандай да бір қару, мейлі ол химиялық болсын, басқа болсын, террористердің қолына түссе не болады? Ойлағанның өзі қорқынышты. Мен алғаш болып ядролық қарудан бас тартқан елде, Қазақстанда тұрып жатқаныма, осы мемлекеттің азаматы болғанымды мақтан тұтамын. Бұл өзгелерге үлгі болуы тиіс. Біз осыны насихаттауымыз қажет. Барлық мүдделі тараптардың ұсыныстарын жинау, ортақ ойлармен бөлісу және біздің елбасымыздың ұсынған идеясын басқа мемлекеттердің бастамаларын қалай іске асырудың жолдарын, амалдарын талқылау. Өйткені ядролық қарудан азат әлемге қол жеткізу, бұл тек біздің еліміздің ғана мүддесі емес, бұл жалпы дүниежүзіндегі барлық мемлекеттердің, барлық халықтардың мүддесі деп білеміз. Сарыарқа магистральды газ құбыры елордаға 90 айында жетеді. Қазір жобаның алғашқы кезеңдегі құрылыс жұмыстары Қарағанды облысының Шахтинск қаласына жақындады. Ұзындығы 1061 шақырымға созылатын құбырдың 885 шақырымында дәнкерлер жұмыстары аяқталды. Яғни магистральды газ құбырының 83% төселді. Бұл туралы бүгін энергетика министрлігінің алқа отырысында мәлім болды. Жиында Қызылорда Нұрсұлтан учаскісіне жауапты мекеме өкілдері қазіргі жұмыс барысынан хабардар етіп, жобаның кестеге сай іске асып жатқан атап өтті. Сарыарқа газ құбырының бірінші кезеңі 71 елді мекенді көгілдір отынмен қамтуы тиіс. Бұл жұмыстар кезең-кезеңмен атқарылады. Жылу электр орталықтары газ желісіне қосылған соң тариф бағасы да өзгереді. Бірақ төлем көлемі газ құбыры толық аяқталғаннан кейін анықталады. Тарифті белгілеуде бірден бір жаңағы мәселе бұл әр өңірдегі экономикалық және әлеуметтік даму барысын, яғни халықтың жаңа әл-ауқатын ескере отырып осындай тарифтер белгіленетін болады. Осы жылдың аяғына дейін магистралдық газ құбыры толығымен құрылысы толығымен бітетін болады. Сол магистралдық газ құбыры құрамында аталған 5 автоматтандырылған газ тарату станцияларда құрылысы бірге бітетін болады. Алқа отырысында энергетика министрі Қанат Бозымбаев елордадағы жылу электр орталықтарын газға қосу жұмысын сынға алды. Ел астанасындағы газ желісіне жауапты мекемелер белгіленген кестеден жарты жыл қалып қойған. Тіпті жылу электр станцияларында да тиісті жаңғырту жұмыстары әлі басталмаған. Сондықтан олар табиғи отынға тек 2020 жылы көшеді. Ал Қарағанды облысы мен Жезқазған қаласында жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Министр осы аймақтағы жауапты тұлғалардың да есебін тыңдады. Осы жылдың аяғында алғашқы тұтынушыларды газға қосу қажет, әсіресе ол Жезқазған облысы. Өзіңіз айтқандай, сол ауылда газ болу керек. Декабрь айында мен келем, әкімімізді ілесіп, бірігіп барамыз, осы жаққа газды қосатын боламыз. Елордада халықаралық құс өсірушілер форумы өтіп жатыр. Осымен 8-ші рет ұйымдастырылған шараға әлемнің 25 елінен 200-ден аса делегат келген. Айта кетейін, Қазақстанда ірі өндірістік
құс шаруашылығымен 65 кәсіпорын айналысады. Оның 24-ті ет, 33-і жұмыртқа өндірсе, 5-і асыл тұқымды құс өсіріп отыр. Келешекте Атырау, Алматы, Павлодар облыстарында да осындай өндіріс ошақтары бой көтереді. Мамандардың айтуынша, ішкі нарықты отандық құс өнімдерімен толық қамту үшін өндірісті тағы 100 мың тоннадан асыру керек. Биыл ақштан 140 мың тонна өнім аламыз. Бірақ жергілікті құс өндірушілер бұл оймен келіспейді. Себебі сырттан әкелінетін ет пен жұмыртқа сапасы күмәнді. Ал қазақстандық өнім халал стандартқа сай болғандықтан мұсылман елдерінде сұранысқа ие. 2027 жылға дейін импортты 50 мың тоннаға азайту мақсат. Ол үшін америкалық бәсекелестерді еңсеру маңызды. Үшінді ішінде Ресейдің құс шаруашылығы қалай өсті. Қазір 3 миллиондай ет өндіреді. Соның үшін былтыр жылдары біз қарсы болғанбыз. Ол Ресей эмбарго объявлять еткен бізге жақсы болды. Ол Ресей арқылы жүреді ғой бізге. Оны Ресей өткізбей қойып, біраз жақсылық қойған. Енді бірақ олар бәрібір Грузия арқылы кіргізіп отырды. Соның үшін енді ол ет біздің шекараға келгенше 80 цент болады. Биыл жыл соңына дейін Түркістан қаласында 1,5 мың пәтер пайдалануға беріледі. Шаһарда баспанаға мұқтаж 10 мыңнан астам азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Жаңа баспаналар кімдерге беріледі? Сондай-ақ өңірде бақытты отбасы бағдарламасы қалай жүзеге асырылып жатыр? Тілшіміз Жандос Жұмабек айтып береді. Түркістан қаласында халыққа жаңа баспана соңғы рет 2016 жылы берілген. Ол кезде көп қабатты 12 үй тапсырылыпты. Шаһар облыс орталығы болғалы мұнда тұрғын үй құрылысы қарқын алды. Қазір мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы мен жекешелендіру құқығынсыз берілетін коммуналдық үйлер салынып, баспанаға мұқтаж жандарға берілмек. Нұриддин Ысқақов үш баланың әкесі, келіншегі мұғалім. Отбасы жаңа баспанадан үмітті. Әйелім мұғалім болып жұмыс істейді. Сокс әйелінің атынан өткізіп жатырмыз қазір құжаттарды. Құда қаласа, биыл үй алам деп үміттеніп отырмын. Түркістан қаласында 10 мыңнан астам адам тұрғын үй кезегінде тұр. 2,5 мыңнан астамы көпбалалы отбасы. 2600-і бюджеттік сала қызметкерлері. 3 мыңға жуығы аз қамтылған отбасы. Және 264 жетім бала мен үйі апатты деп танылған 11 отбасы бар. 660 пәтер бітуге жақын, осы бір айда берілу керек. Оны өзіңіз білесіз, тұрғын үй заңына сәйкес 5 топтан тұратын азаматтарға беріледі. Жылдың соңына дейін тағы да 600-ін береміз. Оған қосымша тағы 6 үйді сатып аламыз, ол 336, сонымен мыңға жуық пәтер осы жылы берілетін болады. Сонымен қатар өңірде бақытты отбасы бағдарламасы бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, тапсырылған құжаттар тексеріліп жатыр. 19 жылға 2% үстеме берілетін қаржы, алғашқы жарнасын 10% төлеу керек олар. Осы бағдарламаны алуға өтініш білдіріп, бізге келген 15 отбасыға біз жолдама бердік банкке. Егер сол банк тарапынан егер төлем қабілеті расталып жатса, олар баспана алуға мүмкіндіктері бар. Жалпы Түркістанда мемлекеттік нұрлы жер 7-20-25 бағдарламалары бойынша 60 шақты көпқабатты тұрғын үй салынуда. Барлығы келесі жылы пайдалануға беріліп, 4 мыңға жуық тұрғын қоныс тойын тойлайды деп күтілуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Петропавлда 2 жылда 100 жер үй сүріледі деп жоспарланып отыр. Бұл жұмыстар Жас Өркен, Береке, Капай, Зайсан және Шығыс ықшамаудандарында жүргізіледі. Қалалық әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, ескі баспаналардың орнында көп қабатты тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар пайда болады. Жалпы облыс орталығында өткен ғасырдың ортасында салынған 15 мыңнан астам жер үй бар. Қазір оларды сүру үшін қаржы бөлі мәселесі қарастырылып жатыр. Қазір 42 гектар жердің жоспарлау жобасына түзету енгізіліп жатыр. Ол бойынша Капай ықшамауданда 20 шақты тұрғын үймен балабақша мектеп салу жоспарланған. Бұл жұмыстар бюджеттен ақша бөлінген соң басталады.
Павлодар облысының Ақсу қаласында көп балалы отбасыларға арналған шағын аудан бой көтермек. Бұл жерде мемлекет есебінен 26 қос пәтерлі үй салынып жатыр. Алғашқы отбасылар қоныс тойларын күзде атап өтуі тиіс. Осылайша 58 жанұя баспаналы болады. Тұрғын үйлердің барлығы орталықтандырылған жылу және су жүйесіне қосылады. Сонымен қатар әр аулада шаруашылықпен айналысу үшін әр пәтерге жер учаскесі беріледі. Құрылыс жұмыстарының барысымен мәжіліс депутаты Мирам Шембаев пен Нұрлан Әбдіров танысып қайтты. Айта кетерлігі, отбасылар пәтерлерді жалға алу құқығы бойынша иеленді. Жалдау құны айына 5000 теңгеден аспайды. Біз енді осы құтты мекен партиялық осы бағдарламаның төңірегінде нұрлы жер, нұрлы жол осы үлкен бағдарламалар, мемлекеттік бағдарламалардың қаншалықты тиімді іске асып жатқанын бақылау. Сол себепті осы төңіректе біз осындай объектілерді қарап жүрміз. Сол жерге енді тұрғындар өздері біледі, көкөніс неге ма, басқасы неге ма. Шағын бизнесті де осы жерге қарай, осы ауданға қарай шақырса, шамамен мысалы теплица жасай ма, немесе жаңағы тігін орталығын құрама. Нұр Отан партиясының құрамында тек халыққа жаны ашитын белсенділер болуы тиіс. Түркістан қаласында өткен партияның облыстық филиалы саяси кеңесінің мәжілісінде өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Облыс әкімі алдымен партияның белсенді мүшелерін айқындап алу тапсырды. Жергілікті әкімдік зиялы қауым және белсенділерді тарта отырып пікір сайыс өткізу керектігін айтты. Жемқорлық індетімен күресу үшін облыстағы үкіметтік емес ұйымдармен бірге жұмыс істеуге шақырды. Сондай-ақ партияның облыстық филиалына халқы тығыз қоныстанған оңтүстіктен солтүстікке көшу жұмыстарын жалғастыруды жүктеді. Партияда қарапайым халықпен қатар кәсіпкерлерге кеңес беретін, олардың арыз шағымын тыңдайтын қоғамдық бизнес қабылдау ашу керектігін міндеттеді. Ал өзекті мәселелерді айтуда бұқаралық ақпарат құралдарына тапсырды. Бірақ жалған ақпарат таратып, опсалауға жол жоқ екенін айтты. Сонымен қатар, елбасының ауыл ел бесігі жобасының жүзеге асуын партиялық бақылауда ұстауды жүктеді. Сондай-ақ жиында белсенділер ұсыныс тілектерін жеткізді. Өңірдегі өзекті мәселелер де тілге тиек етілді. Елбасы тапсырғандай партияның негізгі мақсаты халықпен жұмыс жасау болса, онда неге біз осы өнер тұлғаларын, ұлт қайраткерлерін, болмаса ақындарымызды, жыршыларымызды осы партияның жұмысына халықпен жақындатуға пайдаланбасқа? Елбасының насихаттап жатқан елдің бірлігі, ұлттың ынтымағын осы өнер адамдарының, ақындардың аузымен халыққа насихаттасақ, бұл жай ғана бір кездесу өткізіп баяндама жасағаннан гөрі елге бір әсері күштірек болады ғой деп ойлаймын. Атап айтсақ, соңғы жылдар облыс көлемінде балалар арасында қылмыс, әлімжеттік, бала құқығының аяқ асты тапталуы күрт артып отыр. Сонымен қатар балалар арасында өз өзіне қол жұмсау фактілері жиілеген. 2018 жылдың 7 айында 60 оқиға орын алса, ал 2019 жылдың 7 айының өзінде 64 оқиға қазір бата тіркеліп отыр. Сондай-ақ мектеп осы кәмелет жасына толмаған балалардың арасындағы ерте жүктілік те қазір біздің өңір үшін өте өзекті мәселе болып табылады. 2018 жылы 472 бұндай оқиға тіркелсе, биылғы жылдың 6 айының өзінде 308 фактіге орын алып отыр. Біз осы орайда партия тиісті атқарушы осы органдармен бірлесе отырып, бұл мәселенің шешімін табуға тырысатын боламыз. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Бразилия үлкен жетіліктің Амазония аймағындағы орман өртін сөндіруге бөлген қаржылай көмегінен бас тартты. Оған президент Макронның жергілікті билік климаттың өзгеруімен жеткілікті дәрежеде күреспей отыр деп айыптау себеп. Бірақ президент Жаир Болсонару өз шешімін үлкен жетілік елдері Бразилиямен ақылдаспай қабылдады деп түсіндірді. Ал осы елдің Франциядағы елшісі көмекті елдің ішкі істеріне араласу деп мәлімдеді. Еске сала кетейік, бірер күн бұрын Францияда бас қосқан үлкен жетілік Бразилияға орман өртімен күресуге 22 миллион доллар қаржы бөлетінін жариялаған. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.